Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тақырыбымыз Гаусс әдісі. Бірде мұғалім оқушыларға 1 мен 100-дің арасындағы сандардың қосындысын табыңдар деген тапсырма береді. Сол кезде 9 жасар Гаусс бір заңдылықты байқап, есептің жауабы 5050 болатынын айтқан екен. Содан бері бұл әдіс Гаусс әдісі деп аталып кеткен екен. Енді бұл қандай заңдылық екен? Бірге білейік. Мына жерде 1 мен бірінші тұрған сан мен соңғы сан қоссақ 101 екен. Одан кейін 2 мен 99 қоссақ 101, 3-ке 98 қоссақ 101. Демек, Гаусс әдісі бойынша бірінші тұрған сан мен соңғы тұрған санды қосамыз және мына жерде бізде барлық сан 100 сан берілген. Сол 100 санның жартысын аламыз. 100-дің жартысын аламыз. Сонда 50 болады. Не үшін жартысын алдық? Себебі біз мына жерде 2 санды 1 мен 100-ді қосып 101 деген сан алып жатырмыз. Сондықтан 2 санды біз 1 сан ретінде алғандықтан 100-ді 2-ке бөліп тастаймыз, яғни барлық санды 2-ке бөліп тастаймыз. Сонда 101-ді 50-ге көбейтеміз, 5050 болады екен. Көріп тұрғандарыңызда есепті біз 5 секундта шығарып тастауымызға болады екен. Ал егер Гаусс әдісін білмесек, онда біз 1-ге 2-ні қосып, оған 3-ті қосып, оған 4-ті қосып шығарып отыратын едік. Ол ұзақ уақыт алады. Сондықтан Гаусс әдісін білу өте маңызды екен. Келесі мынадай есеп берілген. 7 мен 182-ның арасындағы сандардың қосындысын табу керек. Енді бұл кезде бірінші 7-ге 182-ні қоссақ 189 екен. Одан кейін 14-ге 175-ті қоссақ 189 екен. 21-ге 168-ті қоссақ 189 екен. 28-ге 161-ті қоссақ 189 екен. Енді бұл жерде біз сандардың арасындағы айырмашылықты біліп алуымыз керек. Яғни бұл жерде 7-ге еселі болып тұр. Көріп тұрғандарыңыздай. Себебі 7-ні 7-ге бөлсек 1, 14-ті 7-ге бөлсек 2, 21-ді 7-ге бөлсек 3, 28-ді 7-ге бөлсек 4, 182-ні 7-ге бөлсек 26 шығады. Демек, Гаусс әдісі бойынша бірінші тұрған сан 7, соңғы тұрған сан 182. Қосып аламыз. Бірінші тұрған сан мен соңғы санды 7-ге 182-ні қосамыз да, бізде мына жерде барлық сандар 26 сан берілген екен. 26 санның жартысын аламыз. 26-ны 2-ке бөліп тастаймыз, 13. Неге жартысын алдық? Себебі біз 2 санды біріктіріп 1 сан алып жатырмыз. Сондықтан біз барлық санды жартысына бөліп тастаймыз. Сонда есептегенде 2457 болады екен. Келесі мынада есеп. 4 пен 256-ның арасындағы сандардың қосындысын табу керек. Бұл кезде бізде айырмашылық, сандардың арасындағы айырмашылық 6-ға артып тұр. Енді біз бағанағы алдыңғы есеп сияқты 7-ге еселі, яғни мына жерде 6-ға еселі болып тұрған жоқ. Сондықтан бұл жағдайда қалай есептейміз? Бұл жағдайда соңғы тұрған саннан бірінші тұрған санды азайтамыз, 256-тан 4-ті азайтып тастаймыз және сандардың арасындағы айырмашылыққа бөлеміз. Біздің жағдайда санның арасындағы айырмашылық 6-ға тең. 6-ға бөліп тастаймыз да, оған 1-ді қосамыз. Не себепті 1-ге қосамыз? Себебі 256-тан 4-ті азайтқан кезде бізде 1 сан түсіп қалды. Сондықтан біз плюс 1 деп жазып аламыз. Егер плюс 1-ді жазбайтын болсақ, онда біз 4-тен 256-ға дейінгі сандардың арасында қосындыны тауып жатырмыз деген сөз. Бізге 256-ға дейінгі керек. Сондықтан біз плюс 1-ді аламыз. Сондықтан есептің мына жерде есептесек 43 болады екен. Енді Гаусс әдісі бойынша бірінші тұрған сан мен соңғы тұрған санды қосамыз және біз мына жерде тауып алғанымыз 43 деген ол барлық мына жердегі сандар 43 сан бар деген сөз. 43 санды 2-ке бөлеміз. Себебі біз 2 санды біріктіріп 1 сан алып жатырмыз. Жақшаның ішін орындасақ 260 болады. Мына жерде қысқартатын болсақ 130, 130-ды 43-ге өтсек 5590 болады екен. Яғни Гаусс әдісі ол сандардың арасындағы айырмашылық бірдей болған жағдайда қолданылады екен. Егер де есеп түсініксіз болып жатса, комментарийға жазыңыздар, барлықтарыңызға жауап беремін.